Сәлем достар, сіздер мен Алима. Бүгін сіздерге қатпарлы самсаны рецептімен бөлісетін боламын. Керекті ингредиенттерін барлығын описанияға жазып кететін боламын. Бұл самса бір жасағаннан шығады, тек рецепт бойынша жасаңыздар. И өте жұмсақ, қатпарлы, дәмді болып пісетін болады. Қамыр елеміз, суық суымызға тұзымызды салып, онымызды шетінен салып отырып, жұмсақ қамыр елеміз. Грамм-граммен мен описанияға жазып кететін боламын. Қыздар, тура сол мен жазған граммен жазсаңыздар, сіздерде тура осындай жұп-жұмсақ қамыр шығады. Жұмыс дегенге де өте ыңғайлы қамыр. Қамырымызды бір рет басып, тындырып қоямыз. Тындырып қойғаннан кейін пакетке салып қоямыз. Пакетке бір 5-10 минут ұстаймыз. 5-10 минуттан кейін қамырымызды тағы да бір жақсылап басып, екке бөлеміз. Екке бөлгеннен кейін тағы да бір 5-6 минутқа қойып қоямыз. Қамырымызды көпке қойып қоймаңыздар. Қамырларыңыз өте жұмсақ болып кетеді. Қамырларымыз пакетте тұрғаннан кейін осылай қамырымызды жайып аламыз. Қамырымызды орташа қалыңдықта жаямыз, өте жұқа қыл жібермейміз, өте қалың қыл жібермейміз. Видеода көрсетіліп тұр, мен сіздерге қолымды қамырдың астына қойып көрсетіп жатырмын. Дәл осында қалыңдықта қамырларымызды жайып аламыз. Еріген майымызды қолымыздың көмегімен қамырдың үстіне толықтай жағып шығамыз. Ораманнан сияқты қылып жинап, морозилкаға 25-30 минутқа қойып қоямыз. Біздің қамырымыздың ортасындағы майы толықтай қатқанша. Фаршымызға зирамызды, қарабұшымызды, тұзымызды, туралған пиязымызды, жарты кесе суымызды құйып, жақсылап араластырып аламыз. Суды міндетті түрде құйыңыздар, сол кезде сіздердің самсаларыңыздың ортасында фарштарыңыз бүрісіп қалмайтын болады. Қамырымыздың шет-шетін ғана жаямыз, ортасын жаймаймыз. Ортасы бізде қатпарлы болып көтерілуі қажет. Самсаны екі түрлі қылып түйетін боламын. Біреуін үш бұрышты, екіншісін бір жағы өрілген қылып түйетін боламын. Видео барысында көрсетіледі. Самсаларымыздың формасын жасап болғаннан кейін бетіне жұмыртқамызды жағып, қалауларыңызбен күнжіт сепсеңіздер болады. Қызып тұрған 200 градустағы пеште 35-30 минут пісіріп алатын боламыз. Видеода бір ғана күлшені жайып пісіріп жатырмын. Екінші күлшені дайындап морозилкаға сап қойдым. Оны пісірмейтін боламын. Сіздерде мен сияқты морозилкаға қатырып қойсаңыздар болады. Бір 35 минут морозилкада тұрғаннан кейін аласыздар да бөлшектерге бөліп, пакеттерге салып қойсаңыздар морозилкада тұра беретін болады. Өздеріңізге керек кезде шығарып қоясыз. Бір 10-15 минут тұрғаннан кейін сіздердің қамырларыңыз кішкене жібейді. Майы еріп кетпеу керек. Кішкене жібігеннен кейін жайып, тура осылай формалар жасап пісіріп алсаңыздар, тура осындай қатпарлы самса болып шығатын болады. Видеоны дәл осы жеріне дейін көрсеңіздер, сіздерге видео ұнаса, жасылғаны ұнаса, маған тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер, лайк басып отырыңыздар, комментарий жазып отырыңыздар. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Сіздермен бірге болған Алима Жарымбекқызы.